Бәріңе сәлем, жұма қабыл болсын! Мама екеуміз бүгін бауырсақ пісіреміз. Сәлем, сәлем! Музыку, Алису. Жоқ, менімен бірге дайындайсың қамырды. Екеуміз бірге қамырды илейміз былай қазір. Ты хочешь от меня? Жұмыртқа. Жұмыртқа кеше. Разбудила, чтобы мы сделали с тобой баурсаки. Ты же могла сама это всё Жұма ғой, сделать. жұма, жұма, Сама да. Забудет. Сармай. Сейчас мама забудет. Сармай. Сары май, да. Чуть-чуть Секер. смотрим. Секер. Сүт, сүт. Мама, сен видеода тұруың керексің, телефон шығып емес. Поддержка. Жете ма? Жоқ, қосай. Жете ма? Жоқ, жоқ. Жете ма? Жоқ. Жете ма? Қолың, ақ қолың. Алиса, есть какая-нибудь песня про баурсаки? Потому что мы казахи. Қыздар, қараңдар, қамыр илейтін Я братишка өсіп жатыр. Нет, не дави. Бірақ бір қолмен істеші тек. Все, біз қазір қамыр жаямыз. Мінекей, достар, біз пісіріп жатырмыз. Осылай. Қазір біз шай істейміз, сүтпен тары саламыз. Продолжай. Біздің үйде ту бар. Маматай, алыңыз. Рахмет, жаным. Ал енді біз шай ішейік, ал сіздер тіркеліп кетіңіздер Инстаграмға және ТикТокқа. Осыны лайк басып кетіңдер.